Өмірінің 20 жылын контрафактымен күресуге арнаған Юрий Болотов бұл көрмеге көлемі үлкен жалған тауарлар жиынтығын қойыпты. Ішінде күнделікті ішілетін сусын түрлерінен бастап, француздың әлемге танымал әтірі де бар. Заңгердің сөзінше жалған көшірменің басым көпшілігі шекара арқылы Қытай, Түркия және Қырғызстаннан кіріп, қара базар мен шағын дүңгершіктерде арзан бағамен сатылып жатыр. Легче остановить контрафактный товар на границе. Контрафактны шекара бекеттерінде тоқтату керек. Тауар елге кіргеннен кейін оны тәркілеу мүмкін емес. Біздің тәжірибемізде талай болған. Тауардың жалған екенін 2-3 ай бойы дәлелдеп, құжатпен жүгіріп жүргенде ол базарларда толығымен сатылып кетті. Мәселен, астаналық деп аталатын ащы суды алаяқтар жиі қолдан жасайды екен. Сыртынан қарағанда түп нұсқадан аумайды, ал шын мәнісінде ішіндегісін ішуге болмайды. Бутылку водки, которая похожа на столичную. Тұтынушылар дүңгіршекпен базарлардан арзанға сауда жасаймыз деп ауыздар күйіп жатады. Мәселен, мұнарақтың сыртқы келбеті түп нұсқасына ұқсағанмен қолдан жасалғаны көрініп тұр. Жапсырмасында грамматикалық қате бар және тығыны бос. Ал ішіндегі сусынға қоспаған бәлелер жоқ. Арзанның тұзы татымайды демекші, саудаға түскен әрбір жалған тауардың құны арзан болғанмен адам денсаулығына тигізер орасан қаупі бар. Сатылымға көп түскен тауардың бірі БД-40 деп аталады. Бұл сұйықтық темірлердің тотпасуына қарсы қолданады. Тексерушілер бір Алматының өзінде оның жалған үш көшірмесін анықтаған. Яғни бұлардың сырт тұрпаты барлығы бір-біріне ұқсас болғанмен көшірмелерінің ішіндегі сұйықтық өте қауіпті, яғни өртенгіш келеді. Мамандардың айтуынша, соңғы уақытта контрафактілі тауардың ішінде белең алғаны дәрі-дәрмек, спирттік ішімдік пен сусындар. Себебі сұйықтықтарға деген сұраныс өте жоғары. Ал алматылық тұрғындар болса, аптасына бір рет жалған көшірмеге тап болып, сан ұратындарын айтады. Сколько раз приходилось и возвращать товар, и выбрасывать просто. А так, конечно, очень трудно. Потому что мы не специалисты. Ажыратуға болады енді, бірақ кейде болады жақсы подделкалар. Ажырату қиын. Тамақтан бір-екі рет болды, по-моему, киімнен болды. Қазір оригинал мен подделканы ажырату өте қиын. Ол болды, бар, болады да. Ол өте бітпейтін дала десе болады. Коммерциялық жалған көшірме жасағандар үшін елімізде заң қатал. Қылмыскер қолға түссе, дүние мүлкі тәркіленіп 500 мың айлық есептік көрсеткіш айыппұл төлейді, немесе бас бостандығынан айырылады. Мәселен, өткен жылы еліміз бойынша 90 мың түрлі тауардың жалған екені анықталып, 300-ден аса адам әкімшілік жазаға тартылған. Арай Ай, Берлан Сағынбеков, Алматы телеарнасы.